Құрметті студенттер, сіздің назарларыңызға нанотехнология кіріспе пәні бойынша екінші дәріс. Дәрістің тақырыбы наноматериалдарды алу, қарастырылатын сұрақтар. Біріншісі наноматериалдардың класқа бөлінуі, екіншісі литография, үшіншісі эпитаксия. Наноматериалдардың класқа бөлінуі. Материалдың құрылысында, пішінде және өлшемде ерекшеліктері құрылым деп аталады. Наноқұрылымды материалдар, яғни наноматериалдар дегеніміз, бұл нанометрлік өлшемді құрылымына ие материалдар. Заттың макро өлшемдерінен нано өлшемдеріне ауысқанда, олардың қасиеттері секірмелі өзгереді. Оның екі себебі бар. Біріншісі, беттік үлесінің өсуі. Екіншісі, кванттық эффектілер әсерінен электрондық құрылымының өзгеруі. Беттікке жақын аймақта орналасқан атомдардың қасиеттерінде материал көлемінде атомдарынан өзгешілігі бар. Сондықтан материалдың беттігін заттың ерекше күйі ретінде қарастыруға болады. Неғұрлым беттікте орналасқан атомдардың саны көп болса, соғұрлым беттікке байланысты эффектілер күштірек болады. Объектілерінің өлшемдері төмендегенде, олардың кванттық қасиеттері күшейеді. Наноматериалдардың мынадай түрлері бар. Нанобөлшектер, фуллерендер, нанотүкшелер мен наноталшықтар, нанокеуекті құрылымдар, нанодисперсиялар, наноқұрылымдырылған беттіктер мен ұлпалар, нанокристалдық материалдар. Нанобөлшектер. Анықтама. Нанобөлшектер деп 100 нанометрден кем өлшемді бөлшектер аталады. На суретте көрсетілгендей көміртегілік нанотүшкілер бар темірдің кластері. Нанотүшкілер жеке темір кластері, және де темір кластерінің шоғыры бір-біріне жалғанып тұр. Металдық кластерлер. Өлшемдері 10 нанометрден төмен нанобөлшектер нанокластерлер деп аталады. Нанокластер шамамен 1000 атомнан құрылады. Макроскопиялық физикада орындалатын физикалық заңдар нанобөлшектер үшін орынды болмайды. Мысалы, өткізгіштерді параллель және тізбекті қосқанда қолданылатын кедергілер формулары орындалмайды. Тастың құрамындағы нанокүйіктерде судың қату температурасы -20-30 градус Цельсий температураға дейін төмендейді. Және де алтын нанобөлшектерінің балқу температурасы массивті үлгілерге қарағанда әлдеқайда төмен. Бөлшектердің өлшемдері төмендегенде беттік атомдарының үлесі артады. Нанобөлшектер үшін барлық атомдарды беттік деп есептеуге болады. Сондықтан олардың химиялық белсенділігі өте жоғары. Сол себептен металдардың нанобөлшектері бірігеді. Ал өсімдіктер, бактериялар мен микроскопиялық саңырауқұлақтарда металл атомдардың шағын жиынтығынан құрылған кластерлер түрінде кездеседі. Мынадай мысал қарастырайық. Ай атомдардан құрылған сфералы кластерді қарастырайық. Мұнда кластердің көлемі V тең болады 3-тен 4, пи көбейтілген R 3-ші дәреже тең болады V кішкентай көбейтілген I. Онда R деген бұл нанокластердің радиусы, V кішкентай ол бір бөлшектің көлемі. Бір бөлшекке келетін көлемді осылайша есептеуге болады, яғни сәйкесінше V кішкентай 3-тен 4, пи A 3-ші дәрежеде. Онда A деген бір бөлшектің орташа өлшемі. Сонда R ол тең болады, A көбейтілген 3-ші дәреже төрасынан I. Нанокластерлердің көбісінде осы А шамасы ол 0,11 нанометр құрайды. 1000 бөлшектен тұратын кластердің өлшемдігі шамамен 1 нанометр құрайды. Нанокластердің беттік ауданы олардың маңызды сипаттамаларына жатады. Былай белгілейік. S тең болады 4 пи R квадрат, яғни бұл деген белгілі формула. Тең болады 4 пи А 2-ші дәреже, I 3-тен 2 дәреже. Егер де біз IS деп беттік атомдарының санын беттік ауданымен мынадай байланысты болады.
S тең болат, S көбейтілген IS тең болат 4P A квадрат AS. Онда S дегеніміз, кішкентай S, кластер беттігіндегі бір атом алатын аудан. Беттіктегі атомдар санының көлемдегі атомдар санының қатынасы осылайша болады. IS бөлінген I тең болады, нәтижесінде қысқарған кезде бір бөлінген I түбірісінде, үшінші дәрежедегі түбірісінде I. Бұл 6-шы формула. 6-шы формула сәйкес, кластер өлшемі артқанда, оның беттігіндегі атомдардың үлесі азаяды. 100 нанометрден төмен өлшемді кластерлер үшін беттіктің рөлі өседі. Күміс иондары, зиян келтіретін бактериялары, микроорганизмдерді жояды. Күміс нанобөлшектерінде химиялық белсенділігі жоғары болғандықтан, олар косметикада, тіс пасталарында дезинфекциялауға қолданылады. Фуллерендер, нанотүтікшелер, нанотаушықтар. Нанотүтікшелер мен фуллерендердің ашылуына байланысты нанохимияда көміртектің атқаратын рөлі өте жоғары болды. Фуллерендер дегеніміз бұл саны 40-тан асатын атомдардың құрылған сфераға ұқсас каркастык құрылымдарына ие кластерлер. Мына суретте осы фуллерен көрсетілген. Фуллеренің пішіні кәдімгі осы футбол добына ұқсайды. Кластердің мынандай аталуы фуллерен деп ол Ричард Бакминстер Фуллер сәулетшісіне байланысты. Бұл ғалым ұқсас құрылымдарды сәулет саласында қолдануын ойлап тапқан. Мына жерде сол Ричард Бакминстер Фуллер және соны салған имарат. Осындай каркас. 1985 жылы Харальд Крото қызметкерлерімен бірге ашқан C60 фуллерені ең тұрақты болады. Қазіргі таңда ашылған фуллерендегі көміртек атомдардың саны 36-тан 540-қа аралықта болады. 1991 жылы Жапон ғалымы Сумио Ийджима нанотүтікшелер деп аталатын ұзын көміртекті құрылымдарды ашқан. Мына жерде сол нанотүтікшенің несі көрсетілген моделі және де осы фотосурет. Фотосурет болғанда масштабы 200 нанометр. 200 нанометр мынандай, яғни бұл нанотүтікше осылай майысқан. Фуллерендер мен нанотүтікшелер ғажайып қасиеттерге ие және ғылым мен техникада кеңінен қолданылатын нанотехнологиялардың ең зерттелген объектілері болып табылады. Нанокеуікті заттар. Порылық кеуікті заттар, грек сөзінен порус канал, табиғатта кездеседі. Кеуікті материалдарда ішкі көлемі бос болады. Кеуікті заттардың сандық сипаттамасы ретінде ро кеуіктілігі тең болады. Ви порылық, яғни V порылық бөлінген V көптілігі 100%. Мұнда V0 бұл кеуіктердің көлемі, V материалдың көлемі. Кейбір кеуіктік материалдардың кеуіктілігі 80-90%-ға дейін барады. Кеуіктік материалдарда бос көлемі су, басқа сұйық немесе газбен толтырылуы мүмкін. Сондықтан кеуіктік материалдарда сүзгі, сүзгіш, сорбент ретінде қолданылады. Сорбенттер дегеніміз бұл әртүрлі химиялық элементтерді жұтуға арналған заттар. Сорбенттің мысалы ретінде активтелінген көмірді алуға болады. Нанокеуікті заттар бұл наноөлшемді кеуікті бар кеуікті заттар. Нанокеуіктердің өлшемдері бірден 100 нанометр аралығында болады. Микро, мезо, макро кеуікті заттарда кеуіктердің өлшемдері микрометрлік диапазонда жатады. Мысалы мына кестеде көрсетілген микро, мезо, макро кеуіктер. Кеуіктердің өлшемдері азайғанда нанокеуіктік материалдарда әртүрлі химиялық элементтердің сүзу және жұту жаңа қабілеттілігі пайда болады. Мына суретте сол жағында электрон микроскопта алған көгіттенген шыны құрылымы кескіні. Мына да осы электрондық микроскоп өте кішкентай зат, көзге көрінбейді. Кеуікті материалдарға жататын кеуікті кремний қызығушылық тудырады. Таза кремний негізінде көрінетін сәуленудің көзін жасауға болмайды, ал кеуікті кремнийдің бұл мақсатымен қолдануы мол. Кеуікті кремний анодтық өңдеу улау әдісімен алынады. Бұл үшін монокристалл кремнийдің пластинаны фторсутегі қышқылдың әлсіз ерітіндісі бар электрохимиялық ұяшыққа орналасады. Он зарядталған электродқа анодқа жалғап әлсіз тұрақты токты жібереді. Асуретті қарайық. Уақыт өткенде электр тоғы мен фтор иондары беттігін өңдейді.
Кремний көлеміне енетін вертикаль кеуіктер пайда болады. Б суреті. Көршілес кеуіктер бірнеше нанометр өлшемді диаметрі бар кремний бағандарын қалыптастырып, бір-біріне қосылуы мүмкін. Ток күші мен фтор иондарының концентрациясын өзгертіп, өңделу процесін бақылауға болады. Нанодисперсиял дегеніміз, бұл нанобөлшектер біртекті ерітілген сұйық фазадан құрылған жүйелер. Қазіргі таңда нанодисперсиялы негізінде косметика мен медицинада қолданылады. Сұйық фазада ерітілген нанобөлшектерді дәрі тасымалдау үшін қолдануға болады. Дәрі нанобөлшектің беттігіне қыстырылады, немесе көлемінде орналасады. Нанобөлшек дәріні ауырған мүшеге жеткізеді. Нанодисперсиялар кеңінен косметикада қолданылады. Арнайы наноконтейнерге орналастырылған косметикалық препараттар биологиялық клеткаларға оңай енеді. Наноқұрылымдырылған беттіктер мен ұлпалар. Ең жұқа ұлпа қатты немесе сұйық беттікке түсірілген заттың бір атомды қабатын құрылған. Мұндай ұлпалар лингвоблоджет ұлпалары деп аталады. Жартылай өткізгіш материалдардан құрастырылған ұлпалар немесе қабаттар гетероқұрылымдар деп аталады. Гетеро құрылым қалындығы бірнеше нанометр жартылай өткізгіш қабаттарының ондықтар тізбегінен құрылуы мүмкін. Жартылай өткізгіш гетеро құрылымдар жарық диодтарды, лазерлерді және басқа да жартылай өткізгіш аспаптарды жасауға қолданылады. 2000 жылы Ресей ғалымы Зарис Иванович Алферов гетеро құрылымдарды жасау технологияларын жетілдірген үшін физикадан Нобель сыйлығын иегері атанды. Гетеро құрылымдар молекулалы сәулелік, газды фазалық, сұйықтық эпитаксия әдістерімен және өздігінен құрастыру әдісімен жасалынады. Нанокристалдық материалдар. Зат атомдар мен молекулалардан және олардың блоктарынан құрылады. Мұндай блоктар ретінде нанокластерлер мен нанобөлшектер болып табылады. Наноөлшемде өлшемді блоктардан құрылатын кристалдық материалдар көлемдік нанокристалдық материалдар деп аталады. Нанокристалдық материалдарда бірқатар бірегей қасиеттер бар. Мысалы, бір мезетте беріктік пен созылымдылық қасиеттерін болуы. Нанокристалдың материалдарға бірегей механикалық қасиеттерін болуы зат құрайтын нанобөлшектердің айрық шекарасы болуына байланысты. Айрықтың шекарасы көлемдік заттан ерекшеленеді. Соңғы жылдары нанокристалдарды алу технологиялары дамуда. Коллоидты химия әдістерін қолдана отырып, нанокристалды түрде металдар, жартылай өткізгіштер мен магнитті материалдарды алуға болады. Жартылай өткізгіштерде кейбір сипаттамалар, мысалы жарық сәуленің қарқындылығы, өлшектер өлшемдеріне тәуелді. Нанокристалдарды биологиялық белгілеуге қолдануға болады. Нанокристалдарға нанометрлік диапазондағы кристалдары бар қорытпаларды және оңшаланған нанокристалдарды жатқызуға болады. Литография. Қазіргі таңда литография электроникада наноқұрылымдарды алуға негізгі құралдардың бірі болып табылады. Литография литос және графа сөздерінен шыққан. Литография қатты денелі беттігінде наноқұрылымдарды алуға мүмкіндік береді. Қарапайым жағдайда литография бірнеше сатыда жасалынады. Бірінші сатында қатты дене беттігіне фоторезистің қабаты қондырылады. Фоторезист бұл сәуленің әсерінен қондырылған беттіктің құрылымын өзгертетін жарық сергіш зат. Содан соң беттікке фотошаблон орнатылады. Фотошаблон бұл сәуленге мөлдір және мөлдір емес учаскелерден құрылған маска, басқаша айтқанда қатты дене беттігін өңдеуге арналған трафарет. Литография процесінің келесі саты экспонирлеу деп аталады. Мұнда фоторезист қондырылған және үстіне фотошаблон қойылған қатты дененің беттігі сәуленің оптикалық көзінің шам немесе лазер өңдеуіне ұшырайды. Соның нәтижесінде сәуленге мөлдір болатын фотошаблон учаскелерінің астында фоторезист әсерінен беттіктің құрылымы өзгереді. Фоторезист өзгерткен беттіктің бөлігі фоторезистпен бірге улау процедурасы кезінде кетіріледі. Химиялық улау арнайы химиялық заттармен, улағыштармен сәуленген фоторезист әсерінен құрылымын өзгерткен беттікті ерітуге негізделген. Осындай әдіспен қатты дене беттігінде күрделі құрылымдарды қиып алуға болады. Литография микросхемалардың, яғни электронды техникада басқаратын қондырғылардың жасауының негізгі әдістеріне жатады. Литография жасау кезінде
алынатын суреттердің өлшемдерін азайтып, микросхемалар өлшемдерін төмендетуге болады. Сәуленің толқынының ұзындығы фотошобланы арқылы фотореалист жарықтандыру үшін қолданылатын оптикалық сәуленің көзінің сипаттамасы болып табылады. Дифракция құбылысына байланысты бұл шама литография көмегімен қиып алынатын фрагменттерден үлкен болуы мүмкін емес. Егер де литографияда 1 микрометр ұзындығы бар сәуленің көзі қолданатын болса, онда салынатын детальдердің минималды өлшемі дәл осындай болады. Литография арқылы нано өлшемді объектісін салу үшін бірнеше ондық нанометр толқын ұзындығы бар ультракүлгін сәуленің көзін қолдану керек. Эпитаксия. Төменнен жоғары технологиясында нано өлшемді объектілер бөлек атомдар мен молекулаларды жалғау арқылы алынады. Бөлек атомдардан наноматериалдарды жасау технологияларының көбісі конденсация құрылысында негізделген. Конденсация латын сөзінің конденса тығыздату. Бұл суыту немесе сығу нәтижесінде заттың газ тәрізді күйден сұйық немесе қатты күйіне ауысуы. Жаңбыр, қар, шық, қырау бұл табиғаттағы құрылыстары атмосфера су буының конденсация нәтижесінде пайда болады. Берілген зат үшін буының конденсациясы тек қана кризистік температурадан төмен температураларда болады. Су молекулары сияқты басқа да химиялық элементтердің атомдарын молекулаларын конденсация болады. Конденсация және оның кері процесі булану заттардың фазалық түрленулерінің үлгісі болып табылады. Газдан сұйыққа немесе сұйықтан қатты күйге фазалық түрлену процесі белгілі уақытта өтеді. Түрлену процесінің бастапқы сатысында нанобөлшектер пайда болады. Содан соң олар макроскопиялық объектілерге айналады. Фазалық ауысуда бастапқы сатысында тоқтатып нанобөлшектерді алуға болады. Нанобөлшектерді алу конденсациялық әдісінде макроскопиялық дене құрамындағы атомдарды буландыру керек. Буландыруды макроскопиялық дененің термиялық немесе лазерлік қыздыру нәтижесінде өткізуге болады. Буландырылған атомдарды төмен температуралар аймағына орналастырғанда олардың нанобөлшектерге конденсациясы өтеді. Технология процесінің қиыншылығы нанобөлшектердің макроскопиялық денелерге өсуіне кедергі жасау. Конденсация құбылысының негізінде фуллерендер, көміртектің түтікшелер, нанокластерлер және әртүрлі өлшемді нанобөлшектер алынады. Кристалл беттігіне атомдардың басқарылған конденсациясы эпитаксия технологиясына негізіне жатады. Эпитаксия. Эпитаксис. Кристалдың беттігінде екіншісінің бағдарланған өсіруі. Мына суретте көрсетілгенде гематиттегі рутил кристалдың эпитаксисі. Мына кристалл бейнесі және электрон микроскоппен алынған осы кристалдың бөлек алынған құрылымына кристалдың бетінде. Кристалл бетіндегі керек атомдардың эпитаксисі сұйық және газ фазадан жасалынады. Эпитаксия процесі басында төсеніштің бетіне кристалдар пайда болады. Олар бір-біріне бітіп кетеді де тұтас ұлпа пайда болады, құрылады. Эпитаксияның заманауи әдістері бірнеше атомды қалыңдығы бар қабаттарды алуға және әртүрлі химиялық физикалық қасиеттері бар қабаттар тізбегін өсіруге мүмкіндік береді. Эпитаксия микроэлектроникада транзисторлы интеграл схемалар, жарық диодтар және тағы басқалар. Кванттық электроникада көп қабатты жартылай өткізгіштік гетероқұрылымдар, инжекциялық лазерлер, интегралдық оптикасының құрылғыларында есептеуіш техникада кеңінен қолданылады. Қазіргі таңда эпитаксия әдістерінің бірі болып табылатын молекула сәулелік эпитаксиясы алдын ала дайындалған және тазартылған беттікке әртүрлі атомдардың ағындарын түсіріледі. Атомдар ағынының әрқайсысы жылдамдығы бір-біріне тәуелсіз реттелінеді. Дене беттігінде атомдар рет-ретмен жинақталады. Енді мына жерде көрсетілген ұсынылатын әдебиеттер тізімі, бұлардың бәрі осы неде кітапханада бар, электронды түрде және қағаз түрінде, және де осы студенттерге қойылатын сұрақтар.